Мамандар салықты жылдап төлемейтіндердің үйіне кезекті рет баруға мәжбүр, алайда үй иелері есікті ашуға асықпайды. Мына зәулім үйдің мүлік салығына 193 мың теңгеден астам қарызы бар. Белгілі болғаны, жылжымайтын мүлік банкте кепілдікке қойылғанына 10 жылдан асыпты. Жаңа үйдің егесі құжаттарды рәсімдеп үлгермепті. Баспанаға құқығын растайтын қағаздар алған бойда қарыздың барлығын төлейтінін айтып уәде етті. Жыл басынан бастап жаңа салық кодексіне сәйкес бұйрықтарды шығару салық кірістер құзырына беріліп отыр. Сол себептен алдыңғы бұға дейінгі кешегі таңға дейін 4000-дай біз бұйрық шығарып, яғни сот орындаушыларға бұйрықты беріп, жұмыс жүргізіп жатқан таңда жұмыс жүргізіп жатырмыз. Қазір енді сот орындаушыларға дейін берген суммалардың жалпылама айтқан кезде 4000-нан аса берсе, бұның бір 40%-дай суммасы қазіргі таңға өндіріліп, жұмыстар жүргізіліп жатқанын айтуға болады. Бірінші қазанға дейін төлеу мерзімі өткеннен кейінгі қазіргі салық төлемей жатқан салық төлеушілер бойынша қарыздар шығып отыр. Яғни жер мен мүлік бойынша қазіргі таңда 33-те 2 миллион қарыз шығып, 13 000 салық төлеушіге жақын салық төлеушілердің қарызы шығып отыр. Еңбекші ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасында 58 мың жылжымайтын мүлік нысаны тіркелген, және 60 мың жер учаскесінің иелері жер салығын төлейді. Олардың қатары қалаға Сайрам ауданынан өткен бірқатар елді мекендер есебінен толықты. Бұл дегеніміз, міндетті төлемдерді уақытылы өтейтіндер және салықты төлеуден жалтаратындар бар. Бұл тұр өзіміз Сайрамға төлер едік, биыл еңбекшіге өткіздірді ғой. Қазір енді өзіңіз білесіз бе қанша сома төлейтініңізді? Жоқ, қазір компьютерде шығарады. Алып келдім, өздері қағаз шығарып қанша төлеу екенін айтады. Очередь жоқ, жақсы бәрі. Мүлік және жер салығын төлеу мерзімі 1 қазанда аяқталды. Сондықтан болар, басқармаларда кезек жоқ. Есесіне, қызметкерлердің жұмысы 2 еселенген. Енді қарыз азаматтардың тізімі жасалып, коммуналдық төлемдер түбіртегімен үйлері жіберу көзделіп отыр. Еске салайық, дер кезінде салығын төлемегендерге өсімпұл жүреді. 1 қазанға дейін төлеу керек еді. Оған шейін адамдар көп болғаннан кейін, бүгін мына поштада адамдар аз болғаннан кейін келіп төлеп жатырмыз. Пұл бар ма, қарыз? Қарыз болды, құтылдым осы бойынша. Бәрін құтылдым, ешқандай менде қарыз жоқ. Енді сандарды сөйлетсек, Еңбекші ауданының салық төлеушілері 1 қазанға дейін бюджетке 91 миллион теңге түсірген. Бұл мүлік салығы. Ал жер салығы бойынша 33 миллион теңгеден астам кіріс кірген. Бұл соңғы сома емес, өйткені әлі де салық қарызын төлемегендер көп. Шынар Оразова, Давран Абдиев, Саид Ахмедов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.